Сандықтау ауданындағы Каменка орта мектебінен әр жылдары кешегі кеңес одағына және әлемге танымал шаңғышылар түлеп ұшты. Солардың бірі қысқы олимпиада ойындарының күміс жүлдегері Владимир Сахнов екендігін кейінгі ұрпақ мектеп музейіндегі мұрағаттардан көріп ағаларына ұқсағысы келеді. Каменка орта мектебінің екі оқушысының бірі шаңғы спортымен айналысады. Олар күн сайын шаңғы жолына шығып жаттығулар жасайды. Табиғаты әсем, қайың мен қарағай көктіреген Сандықтау жері шаңғы спортымен айналысуға өте қолайлы. Владимир Сахновтың ізін жалғастырып келе жатқан жас толқын бүгінгі таңда Каменка орта мектебінде білім алып жатыр. Олар сапалы оқумен қатар шаңғы спортында мықтап дамытуда. Жақында ғана білім ошағының шәкірттері Антон Сахнов пен Александр Молчанов шаңғы жарыстарына қатысып, бірі ел чемпионы атанса, бірі Азия балалары халықаралық олимпиадасының 10-шы орнынан көрінді. Олардың мектеп мұғалімдері мен шәкірттер сап түзеу салтанатында құттықтап, алдағы бәсекелерде табыс тіледі. Біздің мектеп Сахнов Зайцев сияқты әлемге танымал шаңғышылармен мақтанады. Бүгінде ол солардың ізін кейінгі толқын лайықты жалғастырып келеді. Шаңғы спортымен 40-қа жуық ұл қыздар айналысады. Олардың арасында ел чемпиондары мен халықаралық жарыстың жеңімпаздары бар. Шаңғышыларды мектебіміздің түлегі спорт шебері Артем Селиверстов дайындап жүр. Мектеп музейіне жерлес спортшылардың тұтынған заттары мен марапаттары қойылған. Бұл жерде ашық сабақтар өтеді. Өрендер саналған жарыстарда ел намысын қорғаған аға буын өкілдерінің өткен өмір жолынан ғибрат алады. Шаңғы спортымен 3 жыл айналысамын. Жарыстан соң мектеп музейіне келіп, жергілікті спортшыларға арналған бұрышта кездесу өткіземіз. Біз осы мектептің түлегі қысқы олимпиаданың күміс жүлдегері Владимир Сахнов ағамызды мақтан тұтамыз. Ауыл спортшыларының әр жылдардағы жеңісі мен табысы мектеп музейінің төрінде тұр. Ол жастарға жігер беріп, жарыс жолдарына шақырады. Қалымбек Мұхамеджанов, Әлішер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Көкше, ақпарат, спорт.